Женістің 70 жылығына орай Мәскеу қаласында Кеңес одағының екінші мәрте батыры, КСРО-ның еңбек сіңірген әскери ұшқышы, авиация генерал-майоры Талғат Бегелдинов туралы деректі фильм көрсетілді. Көкке самғау фильмі алғаш рет өткен жылы Астанада көрсетілген. Ал ресейлік көрермен бұл туындыны тек осы жолы тұңғыш рет тамашалады. Фильмде қазақ сарбазының 19 жастан бастап бүкіл өмірі көрсетілген. Түсіру тобы әсіресе Талғат Бегелдиновтың Берлинді бірінші болып барлаған ұшқыш екеніне, Кавказ бен Украинаны азат етуге қатысқанына көп мән берген. Және тағы бір ерекшелігі, бұл фильмде компьютерлік графиканың көмегімен қара ажал атанып кеткен қазақ ұшқышының шеберлігі көрсетіледі. Мәскеу қалалық ардагерлер үйінде өткен шараға жергілікті соғыс ардагерлері, қазақ диаспорасының өкілдері, студенттер мен қазақстандық және ресейлік әскерлер қатысты. Осы жерде қазақтың өздеріміз, қазақтың диаспорамыз бар, біздің студенттеріміз бар. Сондайға соларға көрсетіп, сосын мына осы жерде ветерандарға көрсетіп, сосын қазіргі маңызы не, қазіргі енді мысалы Ұлы Отан соғыстың қазір тарихын кішкене басқаша бұрылып жатыр. Соны қазір сондай кезде осындай деректі фильм қазір керек деп ойлаймын. Мы послевоенное поколение. Соғыстан кейін туған мына біз сияқты ұрпақ Талғат Бегелдинов ағамызға қарап соны үлгі тұтып өстік. Осылайша мен де әскери ұшқыш болдым. Сондықтан мұндай фильмдерді көптеп түсіру керек. Сонда өсіп келе жатқан жас ұрпақ батырларды ұмытпайтын болады. Талғат Бегелдиновтай аңыз адам жайлы фильм түсіріп жатқан қазақ еліне алғыс айтамын.